Жамбыл облысында кәмелет жасына жетпеген қаршадай қызға ағайындылар жылдар бойы қорлық көрсетіп келген. Екі жігіттің бірі ұсталғанмен, екіншісі қашып жүрген болатын, ол көп ұзамай ұсталды. Бұл жантүршігерлік жағдай елді дүр сілкіндірді. Жеткенше қазір анасымен бірге әлеуметтік орталықта. Қорлық көрген 8-ші сынып оқушысы үйдегі жағдайда мектеп психологына айтуға тырысқан, бірақ қорыққан. Жағастатар жағдайдың беті ашылған соң арнайы құрылған комиссия мектепте тексеріс жүргізуде. Жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында ол Шу ауданынан 60 шақырым жердегі шаруа қожалығынан ұсталды. Қазіргі таңда уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Бірінші күдікті полиция қызметкерлерімен ізін суытпай ұсталған болатын.